тәуелсіз күні қарсаңында әйтеуір әр нәрсені біздің елдігіміздің жауы болған топтар, сыртқы күштер әртүрлі нәрсе дайындап жатады. Осы жолы бұл жолғы шабуыл тіпті бәрінен ауыр болған сияқты болып көрінеді маған. Олай дейтін себебіміз егештің дайындап жіберген мына бейнебаяны елдігімізге қауіп төндіретін айрықша бір қатерлі айыр шабуыл. Анық айтамын, айыр шабуыл. Айыр дейтін себебім бұдан артық исламды жек көрінішті көрсетудің, бұдан артық біздің дінімізге, дәстүрімізге бауыржа болдың, бір қандай да бір дәстүрін ойлап табу қиын. Оның үстіне біз кейін кезде бір сондай бір жырқай, бір сұмырай тәсілге жүгініп алды. Біздің елдігіміздің жаулары не істесе де екі ортаға бейкүнә балаларды кәдімгідей осы саясаттың бауына араластырумен айналысып келеді. Міне жолы біреулер бір митингке шығып кішкентай баланы көлденең алып келді, қатын баласын саясатқа салып жатыр. Енді алып келіп кішкентай жас баланы автомат ұстатып қойып осындай сөздерді сөйлету, бұны сөйлеткен адамдар бауыздаймыз, бауыздаймыз дейтін сөздерді пайдаландырып сөйлестіру. Енді бұдан подлый, қазақшам да жетпей жатыр осы сөзге. Бұдан аяр, бұдан құйтырқы, бұдан ұс ойқы бір нәрсені ойлап табу қиын негізі. Саянтылықтар келді, бұл жерге кришнаиттер келді, церкев сатана дейді, жаңағы шайтандар, шіркеу дейтін келді. Солардың бәрі келгенде бәрінің ел арасында жаятын дүниесінде нені қару қыл десеңіз, мейірімді, ізгілікті, әділдікті осындай нәрселерді қару қылып келеді күн. Ал агрессияны қару қылып кім келеді? Бауыздаймыз, қырамыз, жоямыз дейтін сөз кім? Сәбидің аузынан осыны айтқызып отқан бұл құйтырқыты, бұл игіштің бұл қылығы, бұл мұсылман болмақты көріп, бұлар әуелі адам ба өз? Бұдан келетін біздің елдіміз, бұдан асқан қорқынышты бір қандай да бір қадам бар ма? Жоқ. Бұл нағыз біздің бірден бір қорғанатын дүниеміз осы. Бұны әрбір қазақтың баласы білу керек. Бұлар бір оқпен екі қоян атып жатқан жоқ. Бұлар бір оқпен кәуап жасап жатыр. Бір оқтың бойына бірнеше өзінің жаңағы діттеген жаңағы жексұру мақсаттарын бір жіптің бойына тізіп жатыр. Қараңызшы, біріншіден Абдулла дейтін атты сонда жек көрінішті қылып көрсетемейді. Абдулла кім? Ол Мәлік Абдуллиннің атасы, ол Нұрдұлан Абдуллиннің атасы, ол Серік болсын Әбділдиннің атасы, ол Абдулла Қасақбаевтың аты. Абдулла бұл Әбділда тәжібе, Әбділда дейтін. Енді көп деген адамдар көп қой, қабылда Әбділда деп атады. Осының бәрінің ар жағында бұл дәстүрге деген кәдімгі шабуыл жатыр. Сонсын бір нәрсені өзі бір саясаттың бір лас технологиясы бар. Баяғыда екінші дүниежүзілік соғыс башардың алдында коммунистер бейне бір жаңағы рейхстагты өртей қыпты. Содан кейін соған ашыланып екінші дүниежүзілік соғысты ашарған екен деген сияқты. Я болмаса мынау гугеноттар мен католиктер болып қырылды ғой. Жаңағы протестанттар 30 мыңдай протестантты Варфоломей түнінде қырып салды. Бұрылықты бұрылық айдап салды. Қарап отырсаңыз бар ғой, өзі не де болса бір жауының айқын болғанына жететін нәрсе жоқ. Абай ана Лермонтов жазғандай дейді ғой, жау жақын деп жұртың бүрпитіп алып соған қарсы жұмылуға, мысалы үшін сыртқы жау, сыртқы образ деп арнайы түрде технологиямен жасайтын, мысалы үшін империалистерге қарсы анау мынау деген сияқты, советтің кезінде осындай дүниелер болатын деген сияқты. Бұл жерде бір сыртқы жау образы жоқ, жауды арнайы іштен шығарып жатыр. Сосын қарап отырсаңыз сыртқа қарай үңілмей әр қасыңдағы адамға күмәнмен қарау. Мешіт ағылып жатыр ел, ел имандылыққа да келіп жатыр. Ағылып жатқан елдің бәріне кәдімгі бір ертең кісі бауыздайтын жауыз ретінде қарайтын көзқарасты қалыптастырудың бұндай зымиян тәсілі, бұндай шабуыл бұрын соңды болған емес. Фих үйренеміз, тәджуид үйренеміз деп қазір енді осы сөзден кейін бұны тыңдаған адам біреу біз қазір Нұр Астана мешітінде я болмаса бір қарилар мектебінде тәджуид үйреніп жатырмыз, фих үйреніп жатырмыз десе бұлар адам бауыздауға дайындап жатқан сияқты көрінетін тәсілді қандай құйтырқы, зымиян, сайқалдықпен әкелген. Бұның ар жағында исламофобия, исламды жек көрінішті көрсетудің небір тәсілдерін ойлап тауып отқан дүние. Жап жас баланы осындай нәрсеге бастау не деген аярлық, не деген ұятсыздық, не деген жексұрындық. Оның үстіне көресіз бе, мына бейнеге видеоға қарап отырсаңыз сондай бір кәсіби майталмандықпен жасалған дүние. Себетінің қойылуы, адамдар таңдауы, кадрлардың орын бастауын көресіз. Бұл жерде шынында да бір кәдімгідей майталман профессионал топтың айналысқаны көрініп тұр. Бұл саяси технологияның ар жағы. Ерлан Ғали мырза айтпақшы, ана бір нәрсесіне француз араласса, мына бір нәрсесіне австриялар араласса, оған американдық ресурстар қосылса деген нәрседен бұл жерде нені көреміз? Тікелей қазақтың елдігіне шабуыл, тәуелсіз Қазақстанның тәуелсіздігінің баяндылығына деген кәдімгі
жай гана шабуул эмес, терөтөр дей болсо бир, сонда агрессиялык шабуулдун башталганынын күбөсү болуп отурбуз. Буга ыйланууга болмайт. Бул алдындагы шабуулдардын жалгасы, алдында 150 адамды анда жиберди, мында жиберди, анын жалгасы булай келе жатыр. Ким билет, бул таасир менен тагы да жалгаштыруу мүмкүн, бирок элди, жортту мындай нерсеге инанбоого, ыйланбоого чакырат. Жана ар бир казактын баласы билүүгө тийиш. Ийгиш иш бул Kazak'tan, Alaş'tan, Jawa, Atababamızın amanatının Jawa. Buğan elende, buğan sel bir tüsünlüğü götürsükkan közben, karaudun özü, eldikke bir jaulıqı soğumun bir dek adamda bilgendirin için. Burun Kazak'tan Jawa aykın bulatın. Kazak'tan Jawa Kohan bulan, Kalmak bulan, Jomkar bulan, Baska bulan, Orman bulan da gelse. Kaz karab otursak, Jawa'n bir aykın emez, bir kömeskü bir. İhsiyakta, közgü körünbeytin bir nersemen soğuz uyatkan siyakta. Sonunda bir arandatkan arna ağıray, bor batır kazakta. Özür takvirlerde şarbatkan dünyası var. Misal için, onlar bulay istemese, mınanım oyundamasa, onun kapırdep, onun malı halal buladı. Jene senin kapırlerden şarğın zanına bağın oda tağut buladı dep, onun ajalı konstitusiyaya bağın bol, konstitusiyaya bağın bol, sonu eğine kısı tona, kısı tüsü tona uşa, sen milisiye şağırsan, jene kapırdın zanına moyun sunan bak bolasın, ar jağında korğansız kalı, koğam deri tözü veru, bir-birine aydap salı. Jene kapırlerdi bauzayım dedi, kapır kim? Bir belli olardın şartın orındamasın, sen kapır, men kapır bak bolamız. Yani bizde mene, senin bauzdağı, onlar özlerin özleri sanksiyalı balı balı da, endi kazır kolun kanga salıva, kanga boyauva kadın dayındalı odur. Jene onu kazakı yağızdan, kazakın tilinde ayıt odur. Jayşılda kazakın tili mensin, bütün kazakın tili kor tutatım. Bular kazakın tilinin kazakı karsı karu retinde paydalan odur. Mesela 2. Dünyalık Soğuz kezinde, sol kırgınga el örü memleket katıstı. Al Siriyada bolup atkan bülkü, bugün de bilesizler, 76'da memleket katısıdı. Onda şarbası, artırın erikti sürde bargan, arandatıp tüsüp alğan anabaksı bar, mınabaksı bar. Ondağı maksat, misal üçin Siriyada adamdardın kukuk şekteldi, sol jerge tıraktılı ornatamız degen nerseyin jeli oğulup bar da o. Endi karaңыз. Angliyadagı Karoldu Kolejinin kasındağı bir ekspert Andres Krik deyken kisi Kazakstan turalı bulay deyip jatat. Kazakstan bir şama turaktı loob esepteled. Bırak janagı Evropanın kebir ellerindegidey kukuktar şektelgen son olar hijra jasauga janagı majbur bolup el tastap ketip jatır. Yani or jağında onun aytkısı kelip otkanı Kazakstanda demokratiya jok. Kazakstanda adamdar kukuk şektelip atır. Дин бостандыгы жок. Энди осындай желеулер сылтаулатып, эртең биздин элдигимизге, Казактын тәуелсиздигине, Казакстандын тәуелсиздигине кол сууга ар түрлүү бир эсктердин жанагы жапсарын ашып жаткан дүйнө. Бул өзү кашандан келе жаткан өзү эски таасир, таптаурун таасир. Бирөөгө тийсердин алдында осындай бир нерселер сылтауга болот. Осуну Казакстан кырайын кайлауы. Осунча адам кетти. 300 адам кетти, оно 150 әйел экен. Balana ayırdı, pardon, acaba ne yaptı? Mesela Jay Blaşa, Angal publikanın canına, cüzdanın kılın şirte ettiğini sezdim, ne yaptı? O sırada bir arzan teknolojiler de varlı, yedi canına, ilimdi tu. Bu kadar elinde çocuk nazar nasıl ağıdar o? Çünkü Kazakistan beyine bir canlı ve yedim ben de bir kursu etti, vatan dindik sıvatan yedi yaptı kursu tu. Ya kayda Kazakistan'da dindik sıvı. Bizim müftiyatımız tebret, kanan karanız, kanansa tele arnaların içindeki tele arnanın bar ekenine karanız, gazetler, Bәленбай, Сай, her bir zükkim ağızına gelgen aytıp jatır. Kayta bolsa tuğra, Kazakstan'dağı da edenin demokratiyası baska jerde jok. Kaydeniniz bolsun, Hristiyanlığınız bolsun, İslamın bolsun, İslam içinde tipte radikaldı oydağı jürgün adamdardın özü, oyuna gelgen aytıp jatkan kezde, kaydağı bul jürde demokratiyalık şekteu, kay jerde hukukun taptalu, nen aytkısı kelip otur. Onun ar jağında, osı Kazak jerine karumen kirudun her bir jolun jasap jatır. Eger içinde Kazaktın özü tas tüyün bir bolmasa, osı nerseni Kazaktın özü tüsünüp almasa, sırttan kele jatkan jauğa tüyülüp kelip, tas tüyün birlik bolmasa, bizdin şılman deyildigimizge kaup tölet. Bunday nerseden tek kana hükümet koldamaydı seni, arnaya, janağı, kizmet, spes-slujba gana korgamaydı, el bolup, jurtta özün korganasın.
Тура осындай кезеңдерде ана көршісінің үйі өртеніп жатқан кезде өртті өшірудің орнына ана басы мен сирағын алып барып бас сирағын бүйтіп ала қояйын деген сияқты ойда да болмау керек бұндай жерде. Ішкі араздық андайдың бәрі сыртта қалу керек. Бұл кезде тас түйін алаштың бірлігі тура осы кезде қажет. Қаз сынақтың көкесі енді болып жатыр. Тәуелсіздігіне қауіптің көкесі енді төніп жатыр. Осыны сезіну керек әрбір елдің болашағын ойлаған қазақтың баласы.